Сәлеметсіздер ме оқушылар? Қазақ тілінен жаңа сабағымыздың тақырыбын табу үшін ребусты шешеміз. Ребусты шешкенде сіздерде қандай сөз шықты? Ендеше, біздің бүгінгі сабағымыздың тақырыбы етістік. Балалар суретке назар аударамыз. Балалар не істеді? Балалардың қимыл атауын білдіретін сөздерді атаймыз. Ағаш отырғызды, ұя жасады, жылқыны суарды. Отырғызды, жасады, суарды сөздері қимылды білдіреді. Және бұл сөздерге не істеді деген сұрақ қойылады екен. Келесі тапсырмамызды мұқият тыңдаймыз. Қарамен берілген сөздерге назар аудар. Бұл сөздер жан-жануардың қимылына сәйкес келе ме? Бие мүңірейді, түйе мяулайды, қой үреді, сиыр қытқыттайды, ешкі кісінейді, ит бақырады, тауық маңырайды, мысық боздайды. Өлеңді түзетіп, қайта оқимыз балалар. Бие кісінейді, түйе боздайды, қой маңырайды, сиыр мүңірейді, ешкі бақырады, ит үреді, тауық қытқыттайды, мысық мяулайды. Енді қарамен берілген сөздерге сұрақ қоямыз. Қайтты. Демек, заттың қимылын, іс-әрекетін білдіретін сөздерді етістік дейміз. Етістіктерге не істеді, не қылды, қайтты деген сұрақтар қойылады. Келесі берілген суреттер мен сөздерді сәйкестендіреміз. Аулады, сыпырды, ойнады, күркіреді, оқыды. Ал балалар, суреттер мен сөздерді сәйкестендіре қойыңыздар. Суреттер мен сөздерді сәйкестендіріп болсақ, дұрыс нұсқасымен тексеріп қараймыз. Балық аулады, күн күркіреді.